Ассалаумағалейкум. Міне, осы англо-нубийский еркек лақтар, теке лақтар барлығы сатылады. Мына екеуі лунно пятнистый окраспен, әдемі. Бәрінің әкелері бір, англо-нубийский чистопородный, лунно пятнистый әкелері. Жем шөпке толық оттыққан. Мына кәдімгі ешкілермен бірге шөпті де, жемді де кәдімгідей таласып жейді, уже өсіп қалған әдемі болып. Мына өте әдемі лақтар. Мына осылар сатылады. Қолжетімді бағада, хабарласыңыздар. 8 702 509 91 63. Міне, әдемі лақтар. Суды да ішеді, жем шөпті бәрін талғамай жей береді. Міне, әдемі болып өскен лақтар. Мынау да әдемі лунно пятнистый окраспен, қанық окрас. Міне, міне, көрсеңіздер, өте әдемі. Осы лақтар сатылады. Міне, әдемі келісті лақтар. Түркістан қаласында тұр, кез келген өңірге жіберуге болады. Міне, дене бітімдері бәрі әдемі. Міне, лақтар Түркістан қаласында, кез келген өңірге жібере аламыз. Міне, әдемі, ұзын, биік келген, шу жем шөпке толық оттыққан. Көріңіздер, керемет лақтар. Міне, жем шөпті бәрін талғамай жейді. Аппетиттері, денсаулықтары бәрі жақсы, витаминдерінің бәрі салынып қойылған. Алам деген кісілер хабарласыңыздар. 8 702 509 91 63 нөмірі.